Бүгін Ақ жол демократиялық партиясы сайлауға түсетін үміткерлерге куәлік табыстады. Партия атынан 54 адам мәжіліс депутаттығына үміткер болып тіркелсе, 24 адам мажоритарлық жүйемен додаға қатысады. Олардың арасында кәсіпкерлер, әлеуметтік және мәдени саланың өкілдері мен заңгерлер бар. Жастар тарапынан да белсенділік байқалады. Жақында өткен құрылтайымызда біз сол бағдарламамыздың жаңа редакциясын бекіттік. Енді сол бағдарламамен шығып отырмыз. Ал бағдарлама деген бұл енді жалпылама мақсат қой. Ал әрбір аймақта, әрбір салада ерекшелігі болуы мүмкін. Сол үшін бұл ерекшелікті де есептей отырып, әрі қарай біздің өзіміздің жұмысымызда, әсіресе заң қабылдайтын жұмыс, не дейміз, еңбегімізде, қызметімізде де біз оны ұмытпауымыз, санасуымыз керек деп білеміз.